Біздің арнаның тілшілері өткен күзде шығыс Қазақстандағы 60 жылдық тарихы бар Үржар колледжінің студенттері 5 жылдан бері жатақханада оқып жүргенін айтып дабыл қаққан. 2013 жылы бас оқу ғимаратын күрделі жөндеуге мемлекеттен 77 миллион теңге бөлінгенімен мердігер компанияның жауапсыздығы салдарынан жұмыс аяқсыз қалған еді. Облыстық әкімдік журналистердің өткір репортажынан кейін мәселеге мән беріп тиісті қаражат бөлді. Қазір нысанда қарқынды жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Жауапсыз мердігердің кесірінен 320 бала білім алуға лайықталған бас ғимараттың кейпі қазір осындай халге түскен. Жарым жартылай атқарылған сапасыз жұмысты мына аңғал-саңғал терзілерден ақ байқауға болады. Тіпті оларға сот шешімімен 25 миллион теңге айыппұл салынғанмен әлі күнге дейін өндірілмеген. Осыдан 6 ай бұрынғы Үржар колледжі туралы репортажымыз осындай қорқынышты көріністермен басталып еді. Ал қазір жағдай түбегейлі өзгерген. Облыстық бюджеттен оқу корпусын күрделі жөндеуге 169 миллион теңге бөлініп, мердігерлер білек сыбана іске кірісіпті. Бұған дейін атқарылған шала-шарпы жұмыстардың барлығы толығымен қайта жасалып жатыр. Біздің алдымызда құрылыс жүрген, ол құрылысты 100% біз қайтадан бұзып, бәрін қайтадан жасап отырмыз. Құрылыстың аяқталу мерзімі октябрь айында. Біз Құдай қаласа, қыркүйектің біріне дейін жылдам, тез, уақытынан бұрын тапсыруға тырысамыз. Жөндеу жұмыстарына 80 адам, бірнеше техника тартылған. Құрылыс материалдары отандық, әрі сапалы деп сендіреді мердігерлер. Биология, информатика, химия сияқты кабинеттер толық заманауи құрал жабдықтармен қамтылмақ. Бір сөзбен, шәкірттердің сапалы білім алып шығуына барлық жағдайлар жасалмақ. Хабар агенттігінің мына журналистерінің арқасында бұл кісілер қоян қолтық осындай кеп бізбен бірнеше рет жұмыстар жасап, сол кісілердің міне жұмысының нәтижесінде міне осы кісілерге үлкен рахметімізді айтамыз. Осы үлкен еңбек сіңірді бұл кісілер осы жұмысқа. Жаңа жоғары жақтағылар шешілмей жатқан мәселелерімізді шешіп берді көптеген. Ғимаратымыз бітетін болса біздің міне оқушыларымыз кәсіптік білімін жалғастырып, ауданымызға және Қазақстанға әртүрлі мамандықтарын беруіне мол мүмкіншілік туындайын деп отыр. Алакөл бүгін туристік кластерға айналып бара жатқанға байланысты біз осы Алакөлге қажетті қызмет көрсету мамандықтарды ашсақ па деген ойымыз бар. Бүгінгі таңда Үржар ауданында үлкен ұлттық табиғи қорық ашылды. Осы қорыққа да мамандар өте қажет. Бас оқу корпусымыз іске қосылатын болсақ, біз осы бүгінгі аталып отырған, дайындап отырған мамандыққа қосымша тағы да 4-5 маманды қосып оқытуға толық мүмкіндігіміз бар. Колледжде қазір 200-ге жуық ауыл баласы ауыл шаруашылығы фермері, дәнекерлеуші, аспаз, ветеринарлық санитар сияқты кәсіпті игеріп жатыр. Шығыс Қазақстанның оңтүстік аудандары ғана емес, көршілес Алматы облысынан келіп білім алушы жастар да аз емес. Сондықтан жаңа ғимарат іске қосылса, студенттер саны да арта түспекші. Болат Көгенайұлы, Медет Өмірханов, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысы, Үржар ауданынан.